Құрметті Алматы тұрғындары және қала қонақтары! Қараша айының 24 күні Астана жастар театры халықаралық «Откровение» театрлар фестиваліне Марк Левидің «Жер мен көктің арасы» мелодрамасымен бақ сынайды. Қойылымның режиссері – танымал театр және кино актері Дәурен Серғазин. Өмірдің біз біле бермейтін сан қырлы құпия сырлары өте көп. Солардың кейбіреуінің шешімін тауып жатсақ, ал кей сұрақтарға жауап таба алмай, біз үшін жұмбақ болып қала береді. Міне, осындай көп мәселелерінің бірі нәзік сезімдермен астасып, махаббат арқылы театр сахнасына жол тартты. Басты рөлдерде Айын Жүсіпбекова, Дәурен Серғазин, Жандәулет Батай, Бақыт Хаджибаев. Әлемдік кино прокатында кең таралған Марк Левидің «Жер мен көктің арасы» мелодрамасының заманауи сахналық нұсқасын көргіңіз келсе, Ғабит Мүсірепов театрының сахнасына келіңіздер. Басталуы 19.00-де. Байланыс телефоны: 271 42 37, 8 701 322 88 28. Театрда кездескенше!